Серик Ибрагимов екінші рет әке атанды. Әншіге жары Айнам Көз бұл жолы қыз бала сыйлады. Қыз бала гүл деп жырлаған әнші енді өзі де бір бұрымдының әкесі атанды, ал тұңғыштары ол болатын. Бұл батырдың есімін Серіктің атанасы қойса, ендігі кезек қайын жұртта. Мен де мама папам ғой енді, Айнам Көздің туған мама папасы. Сол кісілерге бердік, Аллай берсі, нағашы жағына. Ол кісілер ойланып отыр берсі. Бөбектің нағашылары ат таңдай алмай әлек кетсе, ал Серік есімді өзі қоятын күнді асыға күтуде. Ол үшін 3-4 бөбектерді жоспарлау керек. Әр жігіт көп болалы болды, армандайды ғой енді Алланың бергені, ризық несібесі, перзенттер таусылмаса көп болалы болды, армандаймыз. Әуелі Алла, сен жұбайыма күш қуат берсін деп қойым болды. Ол жағы өзіңізге де байланысты. Айтпақшы, Серіктің достары өнергесін қыз бала тәрбиелеуге осы бастан дайындап жатқан көрінеді. Ерегіскен кезде айтқаның істететін адам дүниеге келді болды дейді. Кез келген еркелігін көтересің сен, болды, барлығын істеп кететін боласың, автомат түрде өзгересің деп отыр енді. Достары дәл тапқандай, себебі Серік жақында өзгермек. Оны өзі баяндасын. Бұйырса осының ізін суытпай бір жақсы дүние болады. Коллаборация дейді ғой енді бір. Стиль ауыстыру, өзгеше дүние жасау. Жорда әнші рэп айтып кетсе таң қалмаңыздар, мүмкін орысша ән шырқап кетер. Ол енді болашақтың еншісінде. Ал әзірге бұрымдыңыздың бауы берік болсын.